Жалпы облыстың экономикасы дамып жатыр. Бірақ біз бұл бағыттағы жұмысты күшейтуіміз керек. Бірінші, экономикалық өсім және жұмыспен қамту мәселелері. Экономиканың өсу қарқынын қамтамасыз ету туралы елбасының бізге бірге нақты тапсырмасы бар. Алайда, Маңғыстауда өнеркәсіп өнімі және инвестиция көлемі азайып отыр. Әрине, бұған алдымен мұнай өндірісін азайуы себеп болып отыр. Бірақ, біздің міндетіміз қазіргідей күрделі жағдайда мұнай-газ кәсіпорындарына барынша қолдау көрсетіп, өнім көлемін төмендетпеу. Бірінші кезекте, осы саладағы азаматтар жұмыссыз қалмауы тиіс. Бұл ең басты мәселе. Облыста өнім өндеу саласында құрылыс жұмыстарында өсім бар. Алексей Рикулы, жыл соңына қарай экономикалық өсімді қамтамасыз ету үшін осы резервтерді барынша пайдалану керек. Екінші, халықты сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі. Су тапшылығы өндірдегі өзекті мәселенің бірі. Сондықтан, қазіргі су көздерімен қатар басқа баламалы су көздерін көнінен пайдалану керек. Ол туралы бүгін айтылды, бүгінде түші су шығаратын Каспий зауытын қайта жаңарту жұмыстары жүріп жатыр. Кендірлі аумағында осындай зауыт салу үшін инвесторлармен жұмыс жалғасуда. Осындай жобаларға инвесторларды көптен тарту керек. Өнердегі су тапшылығын осындай жолмен азайтуға болады. Үшінші, Нұрлы жол және жұмыспен қамтудың жол қартасы 2020 бағдарламаларының орындалуы туралы. Өздеріңіз білесіздер, өнерлерге дағдарысқа қарсы қосымша шаралардың бірі ретінде ұлттық қор мен арнайы резервтен қаржы берілді. Биыл Маңғыстау облысына 13 миллиард теңгеден астам қаражат бөлініп отыр. 13 миллиард. Алайда елбасы нұрлы жолға бөлінген қаржының игерілмей отырғанын айтты. Осы орайда облыс әкіміне жыл соңына дейін қаржыны толық игеріп, іске асып жатқан жобаларды аяқтауды тапсырамын. Төртінші, жастар саясатын тиімді іске асыру. Жаңа ғана осында жастар орынды мәселе көтерді. Барлық ұсыныстарды жинақтап, мен өз бақылауыма аламын. Премьер-министрдің кеңсесі тиісті хаттаманы дайындасын. Баршаңызға рахмет.